Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ağayınlar. Осы мәселені тоқтату керек ләжнің барынша. Ерлан негізінде Ерлан Ақатаев өте бір жақсы, ақылды, парасатты жігіт, оның ақидасы да сол мәтүриди. Бұндай әңгімелерді ләжнің барынша ғалымдар өздері отырып сөйлескені абзал болады. Бұны бүтін елдің арасына бұлай тарату өзінің абыройын аяқасты қылу деген. Мұсылманның абыройын аяқасты қылмау керек. Әсіресе біздің қазақта бір мақал бар: өсер елдің балдары бірін-бірі батыр дейді. Өшер елдің балдары бірін-бірі қатын дейді. Ерлан мен дарынды салыстыруға болмайды. Ерлан көп ақылды, дана жігіт бұл. Иншалла бұл сол ерсінде тәлім алды деп бастар, және біраз ұстаздардан дәріс сабақ алды деп бастар. Босындай білімменен сол ерсіндердің алдында отырып сабақ алуы оның жүрегінің тазалығынан. Қанша жігіттер бар, өзінше 5-6 сөзді біліп алып, сабақ алуға тәкаппарланатын жігіттер қанша. Сосын бұл нәрсені тоқтатыңыздар, сіздерден өтініш. Бұл сол ғұламалар кеңесінде өздері шешетін мәселе бұл. Мананда чатқа кіріп алып, бүтін елдің арасында масқара болмайық. Мен өзім құрмет қыламын Ерлан Ақатаевты. Мен бірақ онымен сөйлескенде емеспін. Бірақ бұл жігіттің істеп атқан жұмыстарына, сабақтарына өте ырзамын. Қанша жігіттер жүр ғой, әшейін мешіттен шықпастан. Сабақ жоқ, уағыз жоқ. Сол үшін жігіттер бұл нәрсені тоқтату керек. Жұмыс істеп атқан адамның аяғына шалмау керек. Кімнің ақ, кімнің қара екенін иншалла ертең қияметте көреміз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.